тегін фотосессия жасағыңыз келе ме? Ол үшін жай ғана отырған Саян Мырзаны құшақтау керек. Кетіп бізде байқап көрейік. Сәлеметсіз бе, қалыңыз. Саян Мәмбеталиев 10 жылдан бері суретке түсірумен айналысады. Тұрғындарға ашылулық пен әдемі естелік сыйлағысы келген ол ерекше идеясын бірер апта бұрын іске асыра бастапты. Бір жерден оқыдым, чтобы почислив, надо в день 12 раз обниматься. Дегенде содан ой келді. Адамдар қалай қарайды? Адамдардың көбісі қысылады, ұялады, бәрі ойлайды, ақшаға кейде болды, келетті айтады, қанша мен айтамын, қызы обнимашка, енді түйе жоқ, біз сөйлесілайық. Осы былай ұстап тұру ең қиын сәт, мен де ұялам, маған қарап тұрған адамдар да ұялады. Осылай кейде 10 минут тұрамын. Не келе жатыр? Келе ғой, ұялма. Өттем, шапасын ұялады. Фотограф стрит-стайл бағытында жұмыс істеу оңай емес дейді, бірақ нәтижесі өзіне қатты ұнайтын көрінеді. Сондықтан алдағы уақытта жаңа хоббиін дамытып, әлеуметтік желіде контент жасауды жалғастыра бермек. Получается, түсірген кезде сразу ноутбукқа ол жазылады, и кішкене обработка істеймін, airdropпен жеремін. Саянның объективнеліккені қала тұрғындарының реакциясы да ерекше. Көбі келіп жақынырақ танысуға тырысты, ал сәтті шыққан суреттерін көргенде жүзіне күлкі үйіріліп қоя берді. Өте керемет шықты, супер. Біздер Атыраудан келген қонақпыз Астанаға. Тегін болғаны қызық емес енді, бүйтіп жақтастан адамға эмоция қалдырасың, адам одан беттер естиді. Қуанып қалады. Бәрі күшті болды, құшақтап, көңіліміз жақсы болып көтеріліп қалды, семейный отдых жақсы өтті. Құшақтасу, осына естелік суретте және көңіл күйіңізді көтеріп қалады. Ғалымдардың айтуынша құшақтасу иммунитетіңізді көтеріп, жүйке жүйесінің жұмысын жақсартады. Сондай-ақ күйзеліс төмендеп, гемоглобиніңіз көтеріледі. Сондықтан да құшақтарыңыз ашық болсын дейміз.